Қазақстан Республикасы президент әкімшілігі мен қалалық мәслихат келісімімен меритократия қағидаттарына сәйкес Мержан Мұнайдарұлы Сатқанов Орал қаласының әкімі болып тағайындалды. Қала активінде жаңа әкімді өңір басшысы Ғали Нәжмиддинұлы Есқалиев таныстырды. Қала активіне облыс әкімі Ғали Есқалиев жаңа әкім Мержан Сатқановты таныстырып, оның бұған дейінгі атқарған мемлекеттік қызметтегі еңбегіне оң баға беріп, алдағы жұмысына сәттілік тіледі. Құрметті активке қатысушылар, өздеріңіз көріп тұрғандай, Мержан Мұнайдарұлы мемлекеттік басқарудың барлық деңгейінен өткен тәжірибелі азамат. Бөрлі ауданын басқарған жылдары жақсы көрсеткіштерге қол жеткізді. Халық арасында үлкен қолдауға ие болды. Ендігі кезекте Орал қаласын шырайын кіргізуде бар күш жігерін салып еңбек ететініне сенімдімін. Одан әрі 3 жыл бойы Орал қаласының әкімі қызметін атқарған Абат Шыныбековтың жұмысына оң баға берілді. Абат Абайұлы білім мен біліктілігін мемлекеттік қызметте жинаған іс тәжірибесін пайдаланып шаһар дамуына үлес қосты. Пандемия кезіндегі қиындықтарды еңсеріп қана қоймай, түрлі шектеулер енгізілген сәтте тұрғындардың әлеуметтік жағдайын жақсарту жолында тынымсыз еңбек етті. Және ол қызмет еткен жылдары облыс орталығында мемлекеттік бағдарлама нәтижесінде 18 көпқабатты үй пайдалануға беріліп, көше жарықтандыру жұмысына 14 жарық диодты шамдар орнатылды. Бұдан да өзге инвестор тарту ісіне қатысты, кәсіпкерлік саласын дамытуға да байланысты жұмыстарға облыс әкімі тоқталып өтті. Облыс тұрғындарының басым көпшілігі Орал қаласында тұрады. Қаламызды қолайлы ортаға айналдырумен қатар, жалпы қоғамдық саяси ахуалды да назардан шығармауымыз керек. Президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы ұсынған реформаларды қолдау және халық арасында түсіндіру жұмыстарын да жүргізуіміз қажет. Ынтымақ елдікке жеткізеді деген сөз бар. Қала тұрғындары бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, қаламыздың дамуына бірлесе атсалысады деп үміттенемін. Орал қаласының бұрынғы әкімі Абат Шыныбеков өзіне сенім артқан облыс әкімі мен оның жұмысына қолдау көрсеткен қалалық мәслихат депутаттарына алғысын білдірді. Әрине, жаңа өзіңіз айтқандай, осы жылдардың ішінде қиындыққа қарамастан, бірақ бірінші кезекте жерлестеріміздің қалалық тұрғындардың қолдауымен, өзіңіздің нақты қолдауыңызбен облыстық атқарушы биліктің тарапынан қаламызда өзіңіз айтқандай бірқатар жүйелі жұмыстар жүзеге асырылды. Әрине, қазіргі экономикалық жағдайға байланысты, пандемиялық жағдайға байланысты кейбір жобалар жүзеге аспауы қиындық болған болар. Дегенмен ең бірінші кезекте осы қиындықтарды еңсеруде қалалық тұрғындардың бірлігін баса айтқым келеді. Ал Мержан Мұнайдарұлы еңбек жолын 2000 жылы Орал қалалық қаржы бөлімінің жетекші маманы болып бастаған. Әр жылдары Батыс Қазақстан облысы кәсіпкерлікті қолдау және дамыту департаментінің бас маманы, бөлім басшысы және басшысының орынбасары. Батыс Қазақстан облысы кәсіпкерлік және индустриалдық инновациялық даму басқарма басшысының орынбасары. Басқарма басшысы. Батыс Қазақстан облысы жолаушылар көлік және автомобильдер жолдары басқармасының басшысы, облыс әкімінің орынбасары болып қызмет атқарды. Күні бүгінге дейін Бөрлі ауданының әкімі болып еңбек етті. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабурев, ТДК 42 телеарнасы.